107. Жалған. Жақсы. Жапсыра ғой. Келесі, Балнұр. 10-нан артық 6. 16 оннан артық дейді. Ақиқат па, жалған ба? Жалған. Бұл төрт бұрыш. Жалған. Жақсы. 50 артық 50-ден. Жалған. Жақсы. Мынау сиыр. Жалған. Жақсы. Алма үш бұрышты. Жалған. 3 кіші 5-тен. Ақиқат. Жақсы. 100-ден азайту 90. Ақиқат. 8 үлкен 0-ден. Ақиқат. Жақсы. 10 қосу 20-ден 30. Ақиқат. Жақсы, жапсыра ғой. Қыз сабақ оқыды. Ақиқат. Жақсы. Келесі. Артық 100. Ақиқат па, жалған ба? Жақсы. Кітап үйден үлкен. Жалған. Жақсы, жапсыра ғой. Балалар сабақта ұйықтайды. Жалған. Өлең айтып жатыр. Жалған. Бұл не істеп жатыр? Ұшып жатыр. Жақсы. Балық ұшады. Жалған. Жақсы.